мүмкіндігі шектеулі балаларға көмек көрсететін 20 мекемеге тексеру жүргізіліпті балалардың құқығы аяқ асты қалғанын анықтаған армысыздар көрірмен. мән жайда бірге саралайық бала жаратқанның ата анаға берген аманаты дегенді естіп едім бірақ сол сөздің мағынасына үңіле алмай жатқандар бар екен ата анасынан айырылып қалған балалар елге аманат болып қалатыны сөзсіз ал егер баланың мүмкіндігі шектеулі болса онда оған жасалатын жағдай бірнеше есе артық болу тиіс емес пе бірақ жағдай біз ойлағаннан да күрделі екен еңбек министрлігі мүмкіндігі шектеулі балаларға және ата ана қамқорынсыз қалған балаларға әлеуметтік көмек көрсететін 20 мекеменің жұмысын тексеріпті одан шыққан нәтиже еңсеңді түсіреді тұратын үй жайларының талапқа сай болмауы балалардың ішер асының дұрыс болмауы киім кешектің жеткіліксіздігі анықталғанын ембек және халық әлеуметтік қорғау министрлігі мәлімдеп отыр кейбір орталықтарда емдом жасау жағында да олқылық табылыпты бір балаға кемінде 4 шаршы метрлік үй жай тиесілі екен қарап отырсақ 4 шаршы метр деген аядай ғана жер алайда соның өзін балаларға тарлық еткен мекемелер табылыпты та. мәселен шымкент қаласындағы мекемеде 48 шаршы метр бөлмені балаларға берудің орнына сынған дүниені сақтайтын қойма жасағаны анықталыпты шыны керек ызаға тиетін жағдай сонда баланың жағдайы сынған керуеттен кем болғаны ма? ал түркістан облысындағы алматы қаласындағы балаларға әлеуметтік көмек ұсынатын мекемелерде бүлдіршіндер тұратын бөлмелерде жөндеу жасалмағаны жазылыпты мұндай мекемеге аузынан ағарылмаған бала түспесі анық қой денсаулығында сыр болғандықтан ата анасынан айрылған жәутен көз балаларға көмек көрсететін орындар бұл бірақ балалардың тамағын аузынан жырып жатқанда анықталыпты Шынды керек алматы қаласындағы сенім орталығы алматы облысындағы аяла орталықтарының аты затына сай болмай шыққан ғой сенім де жоқ аялау да жоқ балалардың ас мәзірінде дәруменді тағам болмай жеміс жидекті былай қойғанда сүтті тағамдар табылмапты жамбыл және түркістан облысындағы арнайы әлеуметтік көмек көрсету тиіс орталықтарда мүмкіндігі шектеулі балаларға жеке сауықтыру процедуралары қаралмаған кейбірінде бұл процедуралар уақытында жаңартылмаса керек протездік ортопедтік көмек көрсетілгенде міндет түрде берілуі тиіс гигиеналық заттар берілмегені жазылған қостанайдағы қызылордадағы әлеуметтік көмек көрсетуі тиіс орталықтарда балаларға төсек орын жабдықтары киім кешек жетік берілмегені анықталған жылына үш төрт данадан берілуі тиіс киім жылына бір данадан беріліп отырған мысалы жылына бір балаға төрт джинсы шалбар берілуі тиіс болса балаға тек біреуі берілген ұсақ түйек шұлық іш киім де қажетті көлемде берілмеген мұны оқып отырып берілуі тиіс қалған киім қайда кетті деген сауал туындайды шымкенттегі орталықтың да жайы осындай болып шығыпты бірақ соның ішіндегі ең сорақысы балалар күнделікті қарапайым қажеттіліктен қағылса керек балаларда тіс пастамен паста мен тіпті сабында болмағаны жазылған бұл сонда не болғаны бұл мәселенің бер жағына, балалардың құқығы шектелген кейбір балалардың ата анасына іздеу салу оларды ата аналық құқығынан айырусында құқтық процедуралар соңына дейін атқарылмағаны айтылыпты бір ғана мысал қостанайдағы орталықта 30 баланың құқтық жайы анықталмаған осының кесірінен бұл балалар алимент алу отбасында тәрбиелену құқығынан айырылып отырғанын оқыдым жақында ғана ақпарат бетінен көп қабат түйлердің кіреберісін паналаған жетім жігіттің оқиғасын көзім шалды жұрт тамағын беріп қарайласқанын оқып қуанып едім тепсе темір үзетін жаста үйсіз күйсіздің күйін кешкен жетімнің жағдайын сипаттайтын оқиға өкінішке орай мұндай жағдайлар аз емес мұны неге айтып отырмын жетім балалар заң бойынша үй кезегіне тұрып бірінші кезекте баспаналы болуы тиіс әрине егер құжаты дұрыс болса ал орталықтардағы балалардың кейбірінің құжаттарында үй кезегіне тұрғаны жайлы құжат болмай шыққан алматыдағы шымкенттегі орталықтарға түскеннен кейін балалар үй кезегіне кеш тіркелген негізі заң бойынша орталыққа түскен соң алтайдың айдың шамасында бұл тіркеу жасалуы тиіс екен ал көкшетау орталығындағы төрт баланың тіпті үй кезегіне тіркеуге тұрмағаны анықталған шыны керек бұл тек 20 мекемені тексергенде шыққан былық қалғанын қасса не бір жағдайды естуіміз ғажап емес сонда осының барлығын қарап қадағалап отыратын жергілікті органдар қайда мүмкіндігі шектеулі балалар мен жетімнің жайын ретте алмаса не болғаны жетім көрсең жебе жүр деген сөздің құны қазір көктейін болғаныма? болғаны ма Пейіл неге сонша тарылды не болып барамыз өзі айтарымды осы тұстан тоқтатайын атамекен бизнес арнасының ютубта да әлеуметтік желілерде де ресми парақшалары барын еске саламын пікір қалдыруды көрірменнің патша көңілі білсін аман болайық адам болайық